Мексикаға жиналып қалған орталық америкалық мигранттар Тихуана және Сюдад Хуарес қалаларынан Ақшыға кетуге әрекет жасап жатыр. Олар шекара бойындағы қабырғаның үстіне арқанмен өрмелеп шығып, арғы бетке секіріп жатыр. Осылайша мигранттар америкалық сақшылардың қолына түсіп, баспана алу процесін жеңілдетуден үмітті. Құрама Штаттар үкіметі баспана сұраған орталық америкалықтардың мәселесін шешуге күш салып жатқан мәлімдер. Және де Вашингтон, Сальвадор, Гватемала, Гондурас елдері бұл көшті тоқтатпаса, оларда көмектен айыратынын ескертті. Сонымен қатар президент Дональд Трамп бірнеше аптаның ішінде Мексикамен арадағы шекараны шабатынын мәлімдеп отыр.